Әлеуметтік желілерде тарап жатқан елде 15-42-тен карантиндік шектеулер, оның ішінде маска тағу режимі енгізілетіні туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитеті бұл уақыттан ел аумағында тұмауға қарсы вакцинация басталатынын хабарлады. Соған сәйкес тек медициналық ұйымдардың қызметкерлері маска тағуға міндеттеледі. Ведомство жалған ақпаратты таратқан адамдардың іс-әрекеттеріне құқықтық баға беру үшін материалдар құқық қорғау органдарына жолданғанын хабарлап, азаматтарды тек ресми ақпарат көздеріне сенуге шақырды.